этого, Влад. Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермендер. Біз өздеріңізбен әдеттегідей сәрсенбінің кешінде тікелей эфирде өтетін ашық әңгіме хабарында жүздесіп отырмыз. Жаз мезгілінде жағажайда жақсы демалып денсаулықты да нығайтуға болады. Суға шомылу күннің көзіне қыздырыну әрине адамды сергек етеді және де денсаулығының жақсартып жұмыс қабілетін арттырады. Тек суға шомылу кезінде қарапайым ережелерді сақтамасақ жазатайым оқиғаларға тап болуымыз әбден мүмкін. Суда құтқарушылардың тәжірибелері көрсеткендей, мұндай жағдайларда көбінесе балалар ішімдік ішкен адамдар ғана емес, денсаулығы мықты жүзу білетін адамдар да тап болады екен. Ал себебі біреу, ол болып жатқан оқиғаға дер кезінде тез және дұрыс шешім қабылдай білу керек екен. Сонымен бүгін біз студиямызда суға түсу кезінде қауіпсіздік туралы кеңірек баяндамақпыз. Студиямыздың қонақтары Маңғыстау облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департаменттің азаматтық қорғаныс басқармасының бастығы Мұхамбет Манарбек Сағидоллаұлы және Маңғыстау облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департаментінің суда құтқару қызметі мемлекеттік мекемесінің басшысы Жұмашев Айбол Аманғалиұлы. Сізге қош келдіңіздер. Бүгін біз тақырыбымызды суға түсу маусымы басталды деп алып отырмыз. Алдымен бейне материалға назар аударайық. Мамыр айы төбесін көрсетісімен Ақтау жұртшылығы теңізде демалуды жөн көреді. Кей кездері жағалауда ине шаншар орын болмайды. Каспийді тамашалауға кейбір басқа өңірлерден де ағылып келеді. Тіпті кішкентай бүлдіршіндер де теңізді қызықтап арқа жарқа. Осы теңіз жылы болып жатыр, бәріміз халық қуанып, осы бір керемет. Керемет бәрімізге бір Ақтаудың ең бір қуанышы деп айтуға болады ғой теңізді де. Бәрі осы шетте басқа жерлерден де мүмкін бәрі теңізге түсуге келеді ғой. Мы приехали с Кызылорды специально сюда на море искупаться, позагорать. Осында теңізге түсу үшін әдейілеп Қызылордадан келдік. Теңіз сондай керемет, суда жылы. Жергілікті халық өте сыпайы. Бізге демалыс ұнап жатыр. Теңіз түстім, жүрген, ойнадым. Десе де мамандар суға түсу кезінде сақтық шараларын ұстанған абзал деп ескертеді. Олар үшін арнайы апаттан құтқаратын сүңгуір жасағы да құрылған. Демек қала тұрғындарының қауіпсіздігін арнайы 4 қайық және 3 автокөлік қадағалайды. Сондай ақ дәл осындай құтқару бөлімдері облыстың басқа да өңірлерінде жұмыс істейді. Қазір облыстың теңізге жақын орналасқан нүктелерінде 4 құтқару станциясы бар. 48 судан құтқарушы күндіз-түні суға түсушілерді үздіксіз бақылайды. Десе де күн жылына сала ашық теңізге шығып суға кете жаздаған 4 адам құтқарылған, ал суға кеткен 3 адамның мүрдесі табылған. Бір адам әлі іздестірілуде. Мамандар осы деректерге сүйене отырып, теңізге түсерде күн райымен санасуға жеттігін жеткізді. Міне енді әрине жағажайда демалған деген керемет, дегенмен де көп жағдайда біздің қауіпсіздік шараларын алмай жататыны белгілі. Сондықтан да осында оқыс оқиға болады. Алдымен статистика тоқталалық. Жыл басынан бері қанша адам суға кетті, қаншасын құтқардыңыздар? Жыл басынан қазіргі таңға дейін облыс аумағында 6 оқиға болды. Ол 6 оқиғаның 2 оқиғасынан 4 адам құтқарылып, 4 суға кеткен адамның 3-і табылып, бір адам қазір Форт-Шевченко қаласынан, Аташ кентінен қазіргі таңда бір оқиға бойынша бір жас жігіт табылмай тұр. Іздестіру жұмыстары активный поиск дейді, бәрі де ізделініп жатыр. Қанша болды суға кеткені? Ол балаға мен өтірік айтпасам 53 күн болуы мүмкін бүгінгі таңда. 53 күн болған шығар ол баланың әзірге дейін табылмағанына. Ал бұл мәлімет осы 2014-тің 5 ай ішінде болған мәлімет. Ал 2013 жылға тоқталатын болсақ, 20 оқиға тіркеліп, оның ішінде 12 адам құтқарылып, 27 оқиғадан 12 адам құтқарылып, 17 адам
батып кетип, оның ішінде, 17-сінің ішінде екеуі жас бала, кішкене жасөспірімдер. Мына Қарағай ауданы ритм нор дейтін базадан сол екі бала суға кеткен болатын. Ал салыстырма түрде қарағанда... Бұл балалар өздерінің ата-аналарымен барған балалар еді ғой, иә? Ата-аналарымен барған балдар, ата-аналардың қарамағанынан... Бір көзі тайып кеткеннен деген сияқты... Көпшіліктің көз алдында болған жағдай. Ол бала судың бетінде ойнап жатқан сияқты болады, ол түнші жатыр ол бала, оны ата-ана байқамайды, ол дейтін бір мұрсаттық зат әп дегенше ол баланы жоғалтып алу бір мұрсат болып тұр. Сондықтан... А соңғы оқиғаларыңыз биылғы жылы тіркелген статистикада? Соңғы оқиға осы 27 мамыр күні біздің өте осы қаламызда қателі аймақ, мына Шора су каналы деген жер. Қазіргі таңда 2097 жылдан бастап биылға дейін 33 адам өйерде суға кеткен болатын. Соңғы кеткен адам осы 27 мамырда Түркменбаева дейтін 74 жылға азаматша кішкене баласымен келіп сол каналдың бойынан суға кеткен болатын. Жаңа айтқан ол жерде тақтайша жазып отыр, орнатылып жазып отыр. Осындай адам қоршау жасаған жоқсыздар. Қоршау жергілікті атқару орган ол жерге қоршауды жасап осы мына соңғы школ последний звонок дейді, осы соған қоршау жасап мына халық сақтандыру мақсатында... Алдын ала шарасын өткіздіңіздер? Алдын ала шарасын өткізіп, ол қатерлі аймақтарлармен үнемі шолулар, рейттер жүргізіліп, автокөлікпен, қайықпен жүргізіліп тұрды. Дей тұрғанмен, ол жерде адамдар оған түсінбейді. Қазіргі таңда барсаңыз да ол жерде адамдар шоғырланып, суға түсіп, көптеген... Ескертуге қарамайды. Ескертуге қарамайды шынында айтқанда. Ол тыңдамайды да құлақ аспайды. Неліктен осы жердің, осы жерде суға кететіндер шындығында да көп. Бұны тұрғындарымыз біле тұра, демалыс. Ескертуге құлақ аспайды. Осы көлемінде жыл сайын осындай жаңа суға түсу маусымы алдында, өздеріңіз білесіздер, осы теледидардан да, радиодан да, жаңа бұқаралық ақпарат көздерінен де осындай жаңа жарнамалық жаңа ақпараттық бағдарламалар жүргізеді, соның өзінде де. Енді көбіне мынау сырттан келген азаматтар мен азаматшалар болып есептеледі көбіне көп. Ямаса мысалы көрші басқа облыстардан келетіндер. Басқа облыстардан, ямаса көрші аудандардан да келуі мүмкін. Қазір мысалы сюжеттен көріп отырмыз. Жаңа Қызылордадан келіп отырмыз дейді. Сосын анау жаңағы біздің іншегі қолда жаңа басқа жерден келген болу керек, себебі ол жерде жаңағы жағажай емес. Жабдықталған жағажай емес. Сол жерде бар түсіп, жаңағы сіздердің жаңа интервью беріп отыр. Осында тегін жазысын келіп отыр. Ал неге бармасқа мысалы Нұрплаз деген жаңа келіп, жабдықталған, арнайы ашылған жағажай бар. Ешқандай жаңа ақша жаңа төлем сұрамайды. Сол жерге барып демалып, барлық қауіпсіздік қамтамасыз етілген жерлерге барып түсуге болады. Осының статистика жағына қосатын себебім, қосайын дегенім, мынау көбіне көп сосын балықшылардың суға кетуі көп. Жаз болсын, қыс болсын, балықшылар кетеді. Үйде балықшылар кеткеннің көзінде де 2-3 күн кеткеннен кейін барып, жаңа ағайын тумалар айтады, осындай уақытта осындай жерден кетіп еді. Осындай жаңа маңдарға бару мүмкін, әлде біз хабар жоқ. Одан кейін біздің жаңа құтқарушылар, ямаса жаңа біздің департамент қызметкерлері бағы жұмылдырып, тікұшақпен іздегеннің өзінде де ол көбіне нәтижесі болып келеді. А егер де жаңа суға түсіп, неліктен бірден хабарланбайды? Иә, сондай. Егер де мысалы жағажай емес, бас жерде жаңағы суға түсіп, жаңа демалып жатқан адам суға түсіп, жаңағы осындай жағдайға тап болған кездің өзінде де біздің жаңа құтқарушылар кем дегенде бір 2-3 күннің ішінде сол жаңағы суға батқан адамның жаңа денесін алып шығып жүрген жаңа оқиғалар кездесіп жүрді. Ондай жағдайда мүмкіндік бар дейсіз ғой, дер кезінде алып шығуға. Мүмкін балықшылардың өзі де бір белгілі бір күнге кететін болар, сондықтан да жанұясы білмейтін де болуы мүмкін. Мысалы 3 күн 4 күнге кетеді, келем дейді, келмей қалады. Мүмкін сондай жағдайларда болуы мүмкін. Ондай факті тіркелген ба сізде? Ондай факт тіркелген жоқ. Яғни жаңа Аташкентінде табылмай жатқан бала, оның резиновый қайығы, ол алысқа баруға мүмкіндік жоқ ешқандай. Ол ертесі күні біз іздестіру жұмыстарын жүргізген кезде оның қайығы Баутин поселкесінің касасынан шыққан болатын. Киімдері кейін судың ішінен қалқып жүрген жерінен
табылды сол ол периметр эки орта аташ кентинин тау менен баутин поселкосунун касасынын арасы жоба менен менде 6 километрдин жобасы деп эсептеп отурмун мен азыр шама менен сол 6 километрдин биз кай жеринде ооланып түшүп кеткенибиз анык билмей отурук. Аны туумаластары да биздер де билмей отурук. Бирок дей турган менен ошол жерде көптөгөн жумуштар жүргүзүлүп атат, элде де жүргүзүлөт. Осы мына теледидарды пайдаланып айтарым. Сонымен катар мына биздин Түпкараган ауданы Форт-Шевченко калаасындагы куткаруу станциясынын кызматкерлери азыркы таңда да биринчи жоспарлары абанын жакшы күндөрүндө обязательно сол участокко карата бир шолуу жүргүзөдү. Жана мына Шора суу каналы тууралуу аңгеме козгадык. Сону энди азыркы күндө коршоого алынды дейсиз го, 100% ул жерде камтамасыз этип отурусуздарбы коопсуздукту? Болмаса элде де болсо жасалмай жатырган кемшин тустары барбы? Неликтен ул жерге көбүрөөк барат тургундарыбыз? Себеби ул жерге мисалы азыркы осы 1-2 жылдын туурусунда жагажайлардын баарлыгы ачылды, бул калкка бүткүл мүмкүндүк берди. Но бирок мүмкүндүк бергендин көзүндө да экинчи алардын жаңа бурунгу жаңага кең демалып жүргөндөгү жаңа ишимдик ичүү, эң болсо жаңа шашлык пиширүү, тагы да башкалардын баарын тыйым салды булар. Солар именно сол үчүн сол жакка барат көбүнө көп. Эркин отурууга болот дейсиз го, бул жерде. Эркин отуруу сол жакка барат. Но бирок азыркы таңда биз жаңа облус акимдиги менен калаа акимдиги менен бирлешип ондай жумуштар аткарылып жатыр. Мисалы жана полициядан рызымалы бекетин сол жакка жанагы ар убакытта барып туруу кадагалау, эң болмосо жанагы биздин жана куткаруучулардын жанагы рызымалы бекетин сол жакка барып сууга түшүп аткан адамдарды баарынча жанагы түшүндүрүп сол жерде жанагы экинчи ирет или болбосо башка жерде кайталанбоо жумуштарын жүргүзүп атабыз. Но жүргүзүп аткандын өзүндө да ар барган сайын ар убакытта жаңадан адамдар келип отурат. Бурунгулар эмес, жаңадан кайтадан түшүндүрүүгө туура келет. Сөйтүп ушундай жумуштар жүргүзүп атабыз. Сиз көбүрөөк жагажайда жүрөсүз го. Ушундай фактынын өзүңүз кездешкен кезиңиз болдубу? Мисалы осы өзүбүз айтып отурган эң катерлүү аймак деп отурган жерде өзүңүз бардыңыз, барганда дем алып отурган адамдарга кандай эскертүүлөр жасайсыз? Эскертүүлөр жасаганда жаңы айтып кеткенде именно мына Шора каналына барып дем алып аткандарга мунарда турган тактайчадагы жазууду көрүп, алар міндетті түрде ішімдік пен отырады, иә? Солай ғой, иә? Енді ол жерде ішімдік пен отырған да бар, шашлык пісіріп отырғандар да бар, жас балдар да бар, ар жағында ауылдар, ауылдық жерлерде. Бірақ тұрып кетпейді, ескерту жасағаннан кейін. Ол жерде біз бірінші ана тақтайшаға қарап айтамыз. Мынарда паленше адам не оқымайсыңдар ма? Осындай адам кетті деп тұр. Мынау қазір суға түсіп, қолыңызды бос жіберсеңіз, адамды канал водоворот алып баратыр адамды. Соны көріп тұрсыз. Ишкен адам азыр бир суу жутса адамдын дыханиеси жабылат. Одан кийин адам эч кандай кыймыл жасай алмайт. Арине ул барган адамдын баары сундай жагдайга тап болабыз деп бармайды го. Арине. Калай да болгондо каупсуздук эрежелерин сактайбыз. Осы жерде тек дем алууга гана келебиз дейт. Дегенмен соңу осындай окуу окуяга көптөп кездешет. Жана катерлүү аймактарга тагы бир ирет токтолуп, жеке-жеке токтолуп өтсөңүздөр. Энди облус боюнча бұдан да басқа Шора водоканалынан да басқа мына 43 километр Түпкараган ауданына қарата мүйіс сығынды дейді. Бұл жерде де былтыр бұрнағы жылдары көптеген оқиғалар болды. Бұл жерге де Түпкараган ауданының әкіміне хат жазып селолық әкімдері келіп тақтайшалар орын алып билбордтар салып өзім біздің Форт-Шевченконың станциясына қиындық болғаннан Ақтау қаласынан автокөлікпен шолулар жүргүздүк, теңиз жага менен катерлер жүргүзүп жаңагындай жумуштар жасалды. Жумуштар жасалды, тыңдамайт. Эч кимге биз запрещать эте албайбыз. Бул жердин эле табигаты эрекше го. Эрекше таштуу жер, балдырлы жер. Бирок баратын жолу да өтө кыйын. Өтө кыйын. Эртең ал жерге барып дем алууга умтулат. Энди кайдан билейин, ар ким ар жер саякат дем алганда бир ашык алыстау жерге барып дем алгысы келетин чыгар. Ар кимдин ою ар түрлүү го. Дей турган менен ошол жумуштар жүргүзүлүп атыр. Оған қарамастан жаңа айтып отырмын ғой, оқиғаның бәрі жаңа Манарбек Хамидуллаевич айтып кеткендей 50% оқиғаның местный емес, жаңа приезжий адамдар бар. Оның ішінде жаңағы айтқан ішімдік ішіп дегені бар, оның жабдықталмаған жерге түскені бар, ата-анадан қараусыз қалған деген сияқты. Бейтаныс жер ғой енді деген. Бейтаныс жер, ол астары тас. Балдыр құлады, бітті оны. Біреу көрмей қалатын моментінде. Адамдык бир мурсат го бери. Ренат эсимде телекөрүрмөбүз байланышта экен. Алло, саламатсызбы, тыңдап отурмуз өзүңүздү. Алло, саламатсызбы, апай.
Айта бериңиз. Саламатсыңбы, братан. А за мен суга чумасын башташсызбы? Кай жерлерде адамды көп чумасын жер казыр? Рұқсат етілген дейсіз ғой, иә? Рахмет сауалыңызға. Енді бұның жаңағы әріптесімнің сөзін ары қарай жалғастырайын. Қауіпті аймақ одан да басқа Ақтаудың қаласының ішіндегі айдын... Көрерменіміздің сауалына жауап бере кетейік. Жауап бере. Ол жаңағы мынау бірінші микрорайон, бірінші шағын аудан жақтағы жаңағы Достар, Нұрплаз, сондай жаңағы жабдықталған жағажайлар. Бұл есептеледі. А қалған жаңа жағажайлардың барлығы... Бұлар келушілерге тегін. Бұл келушілерге тегін. Біздің осы өткен, алдыңғы өткен екі жыл бұрын жаңа облыс әкімдігінің шешімімен барлық жаңа жағажайлардың барлығын тегін жаңағы адамдардың демалуына мүмкіншілік жасады. Осы жағажайлардың барлығы жабдықталған, сондықтан оны как жаңа суға түсу рұқсат етілген аймақ болып есептеледі. А егінде суға түсуге тыйым салынған аймақтардың, қауіпті аймақтардың бірі ол жаңағы 15-ші шағын ауданнан бастап мынау жаңағы 4-ші микро шағын ауданға дейінгі аралық. Бұл жерде түсуге мүлдем болмайды. Бұл жерде түсуге мүлдем болмайды. Дегенмен де ол жерде мысалы жағажайдың барлығында жаңа кафе, ресторандар орналасқаннан кейін мысалы халық жаңағы теңіз жағасына барып серуенде былай болып жүргеннің өзінде де күн ыстықта жаңағы өздері бала шағасымен келіп сол жаңағы сол жерлерде демалып жатқандарын біз көріп жүрміз. Но сонда да біздің жаңа қызметкерлер болсын, жаңа судан құтқару қызметкерлері болсын, онда жаңа үгіт насихатын жүргізіледі. Сол жаңағы кафе, ресторандардың жаңағы басшыларына тағы да ескерту айтып, осыларға жай бермеу керек, басқа да айтылғанның өзінде де. Енді әр саланың өзінің жаңағы құқығы бар, өзінің жаңағы жұмыс жасайтын жаңа бір шеңбері бар деген сөз бар ғой. Сондай шеңберлердің бірінде мысалы біздің жаңа департамент болсын, судан құтқару қызметінің ондай мүмкіншілігі жоқ. Оның жаңағы как жаңағы біздің құқық ескерту ғана жасай аласыз. Тек қана ескертіп, вот осының алдын алу деп біз әңгімемен жаңа шектелеміз. Айтумен шектелеміз. А қалған жаңағы қолданылатын әкімшілік жауапкершілікті ол тарту ол біздің құзырымызда жоқ. Сондықтан біздің осы жұмысымыздың да кішкене бір жағынан ақсап жүргендіктен болсын, сондықтан да болады, мүмкіндік болады. Жазаланбайды дейсіз ғой. Жазаланбайды, иә. Айтылған сөз сол жерде қалады деген сөзбен бірдей болып тұр ғой енді. Әрине. Тағы бір телекөрерменіміз байланысты екен. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз өзіңізді. Айта берейін ба? Айта беріңіз. Алло, менің бір сұрағым. Мына Достар деп тұрсың, жаңа тағы да жаңажайлар сол адамдарға тегін ба? Иә, иә. Ақша алмай ма кіргенде, техникамен кіргенде ақша алмай ма? Жоқ, енді техникаңызға төлейсіз, а былай адамдарға тегін. Рахмет. Техникаға әрине ол жерде төленетін болар. Иә, ол енді сол жағажайдың жаңа басшылығына байланысты. А бірақ жаяу адам, халық, жалпы халық ол жерге кіріп нетуге болады. Енді жалпы халық әрине техникамен барады. Техникамен барған енді бірінші кезекте. Иә. Автотұрақтар бар ғой. Қай жерде де болмасын, автотұрақтардың барлығы ақылы. Сондықтан да ақылы, ол жерде де ақылы дейсіз ғой. Иә. Кендірлінің жағдайы қалай екен? Кендірлі жағажайында. Енді Кендірлі жағажайында мысалы осы мамыр айында Қарақия ауданының әкімдігі, сосын Жаңаөзен қаласының әкімдігі бірлесіп осы біздің департамент қызметкерлерімен, судан құтқару қызметкерлерімен жаңағы шолу жүргізді. Қанша жағажайы бар, олардың жаңа дайындығы қандай екен. Ой, мен тек тексеру емес, енді біздер жаңа ақпарат алу үшін. Сонда қандай жағажайы бар, солардың барын тексеріп, қаралды. Сол тексеріс жаңағы... Бұл жерде оқыс оқиға тіркелген жоқ қой, жыл басынан бері? Жыл басынан Кендірлі демалыс орнынан бір оқиға тіркелді. Бір оқиға тіркелді. Бір оқиға тіркелді. Байланыста телекөрерменіміз бар екен. Сауалын тыңдап алып, жалғастырамыз. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен Поршевченко қаласынан звондап тұр едім тікелей эфирге. Айбол Жұмашевқа бір алғысым бар еді, соны айтқым келіп отырғаны. Айта беріңіз. Осы Айбол Жұмашев қызмет еткен күндерінде Поршевченко қаласында менің бір үш інім бар еді, солар балық аулауға суға кетіп моторлары бұзылып теңіздің ортасында тұрып қалған жерінен осы Айболға хабарласып, өтініш білдіріп,
осы Айбол Жұмашевтың арқасында інілерімді құтқарып, аман-сау өзімізге әкеліп тапсырғаны үшін алғысымызды айтқымыз келеді. Рахмет. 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 Әрине, бұл сіздің жұмысыңыздың нәтижесі, бұл біріншіден өзіңіздің атқарып отырған жұмысыңызға қарай орындалар міндетіңіз. Дегенмен де көрерменіміздің тілегі жақсы. Сонымен қозғаған мәселемізді көтерсек, кендірлі мәселесі. Кендірлі мәселесінде осы мәселе бойынша, осы бүткіл облыс көлемінде жағажай, демалыс базаларында жағдайға байланысты облыс төтенше жағдайлар жөніндегі комиссиясының отырысы болды. Онда сол отырыста осы жағажай басшыларының жаңа пікірлерін тыңдады. Пікірлер әртүрлі болды. Бір жөні жаңағы осындай түнгі мезгілдер жаңағы жағажай басқа жағажайда демалып жатқандар жаңа ішімдікпен ішіп келіп жаңағы базаларымызға кіріп кетеді, жаңа қонақ үйлерімізге кіріп кетеді. Ол мысалы Кендірліде полиция бекеті жоқ екен. Полиция бекеті жоқ. Енді сол жаңа шешімнің жаңағы хаттамалық шешімнің орындалу барысында мынау ішкі істер департаментіне сол жаңағы жазға суға түсу маусымында полиция бекетін орнату туралы, құру туралы сонда ұсыныс берілді. Енді қазір осы маусым айынан бастап сол бекет жұмыс жасайды, сол аяқта жұмыс жасайды. Енді қазіргі мынау біздің Ақтау қаласы көлемінде мынау Приморский дейді ғой, достардың қасында, ол жерге де жаңағы жылжымалы полиция бекеті орнатылады и сосын жылжымалы медициналық көмек көрсету орталығы болады. Жылжымалы ол күйінде. Енді осы халықтың жаңағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесінде сол көптен жаңа шешілмей жүрген мәселе екен, соның барлығын қарастырып соны шешуге сонда шешім қабылдадық. Жұмыстанып жатырмыз. Содан кейін осы бір аптадай болған жоқ, кәсіпкерлер палатасы мен жаңағы біздің төтенше жағдайлар департаменті меморандумға отырды, елбасының жарлығына сәйкес. И сонда да осы жаңағы судағы қауіпсіздік қамтамасыз ету мәселесінде қаралып, бірлескен жоспарлар жасақтап, қазір сол жоспар бойынша жаңа іс-шаралар атқарып жатырмыз. Тағы бір телекөрерменіміздің сауалы бар. Өкінішке орай байланысымыз үзіліп кетті. Енді өздеріңіз айтып отырғанда жалпы жабдықталуы қазіргі кезде жаңартылды, жақсартылды деп атырсыздар. Әрине, бұдан бір 5-6 жыл бұрын осы материалдық техникалық базасы төңірегінде көптеген әңгіме болды, көптеген кемшін тұстар болды. Қазір қандай кемшіліктеріңіз бар? Жетпесіңіз бар ма? Қазіргі таңда енді 2009-дан бері жергілікті атқару орган әкімшіліктен төтенше жағдай министрлігіне берілгеннен бері өте жақсы болды. Қазіргі таңда шамамен 75%-ға жабдықталғанбыз. Бұрынғыдай емес, үлкен жақсы кәтірлер берілді. Қазір бұндай кәтірлер аудандарда да болмаған. Ақтау қаласында қазір 38 миллион тұратын үлкен жақсы министрліктен кәтірлер берілді. Қазіргі таңда басқа облыстардың өзімнің әріптестерімен сөйлескен кезде менің осындай 4 станциямда, аудандарымда каждыйында новый УАЗ-дан бар, осындай қос-қос қайықтарынан бар дегенде олар бәрі жаңа айтқан қызғаныш көрсетіп, білдіріп таңданады. Бірақ біздің ерекшелігіміз де бар ғой, әрине теңіз. Олардың енді біз теңіз болғанмен олар жаңа айтқан речка, өзен деген сияқты. Әрине, оларда өзен көлдерімен ғана шектеледі. Дей тұрғанмен жабдық бойынша мына астына шейін дейді ғой. Әлде алатын неміз бар, мына қазіргі теледидар. Бюджет қалай бөлініп жатырған? Бюджет мына қазіргі таңда мына облыстық әкімшілікке рахметімді айтқым келеді. Мына теледидарды пайдаланып бізге биылға 59 миллион ақша бөлінді. Қалалық әкімшілікке де және рахметімді айтқым келеді. Бізге типовой станция салуға типовой проект берді. Сол типовой проект бойынша қазір пайызды деймін ғой, проектінің сметный документацияға сол берілген 59 миллионның шетінен 13 миллион пайыздыға бөлінді. Арнайы жабдық бойынша КамАЗ автокөлігін алмақшымыз. Ангар алмақшымыз 17 миллионға, себебі мына теңіз жағалауында тұзды су болғаннан кейін техникамыз 2-3 жылдың ішінде шіріп кетіп тұр. Сондықтан утепленный дейді, мына сондай ангарлар алып жатыр. Водолазный құтқа сүңгуірлердің киімдерін алып жатыр. Қайыққа қосымша дополнительный мотор алып жатыр.
Соның бәрі мұны бізге үлкен... Жеріңіз алуылы тұр, е? Жеріміз алуылы, қазір таңда мұны МПЦМ-ден, қазір МПЦМ-ден осы буквально 10 күннің ішінде көк қағазын алсақ, мұны акиматты строительство мекемесіне беріп, мұны тендер объявлетіліп, жаңа пайыздыға бөлінген 13 миллион аударылса, келесі жылы осы типовой станция, бұндай станция әлі республика бойынша жасалмаған бұндай станция. Осы станция осы Ақтау қаласында салынады деп сеніп отырмыз қазір. Әрине, сәттілік тілейміз. Енді мына базалардың мәселесіне бір тоқталып кетелік. Көбіне көп естуімше осы базаларда жабық деген деп жарияланады. Дегенмен де сол жерде демалушылардың саны көп деп естиміз. Қаншалықты шындыққа жанасады? Ондай жаңағы мәліметтер бар, ондай фактілер бар. Себебі біздің облыс көлемінде 30 жаңа демалыс орындары, база жаңа базалар, жағажайлар, балалар лагерлері бар. 30 барлығын қосқанда 30. Оның жаңа 20-сан астамы осы қаланың көлемінде, қалғаны жаңа Жаңаөзен қаласындағы кендірлі төңірінде алаңында. Сол осы бір екі апта болды, осы суға су маусымы басталғаннан бері сосын жаңағы мектептер соңғы қоңырауға байланысты жаңа іс-шаралар атқарылып сосын осы Ақтау көлеміндегі базаларды біз сол жасағанбыз. Именно сенбі, жексенбі күндері. Рейд жасалды. Өзіміз рейд жасалды. Сол кезде мысалы салынып атқан, ямаса жаңаға кезінде жаңа былтыр алдыңғы жылдары жаңа біздер жұмыс жасамаймыз деген жаңа қаттарымен өздерін жаңаға жұмыс істемейтін жаңа көрсетіп жазған жаңа база қолдықтарының барлығына қазіргі таңда сол жені мамыр айында адамдар түсіп отыр. Сосын көріп тұрсыздар, бірақ кіре алмайсыздар. Көріп тұрмыз, бірақ бізде ол кіруге өзіміздің құқығымыз жоқ. Содан кейін ол жерде ешқандай жаңа басшы құрам жоқ. Тек қана жаңағы күзетшілер бар. Әкімшілігі жауап бермейді. Әкімшілігі жоқ, иә. Әкімшілік осы қаланың ішінде орналасқан, басқа жерлерде де болады. И соның әртүрлі жағдай бар. Мысалы, біздер қаншама жаңа айтып жүрміз, отырыстарда болсын, мәжілістерде болсын, комиссияның отырысында болсын, басқа да жерлерде, әкімшіліктерде болсын, соны айтып жүрміз. Соның өзінде де сол кейбір жаңағы база болдықтардың ішінде осы жаңа мемлекеттік мекемедің машинасымен жүрген машиналарда тұрсын, сол жақта тұрады. Енді өзіміздің жаңа осы қауіпсіздігі жаңа үгіт насихат баршығамыз жаңа осы мемлекеттік қызметкер болғаны оның жаңағы мынау менікі мынау сенікі дейтін жоқ барлығы қауіптің қамтамасыз болғаннан кейін барлығы жаңағы жұмыла жүгірген жаңағы жүк жеңіл дегенде барлығымыз сөзіне атсалсақ ол кішкене жеңілдеу болар еді. Қазір енді тексеруге де құқық жоқ болғаннан кейін көбіне көп мүмкін пайдаланатындар да бар шығар кәсіпкерлер дегенмен де. Мүмкін онда пайдалану мүмкін. Но бірақ өткенде жаңа кәсіпкерлер палатасында отырыста барлығын жаңа түсіндіріп айтылды. Сосын біздің құтқарушылар барған кездер олар жаңағы күзетшілері болсын, басқа да жаңағы қызметкерлері болсын, сол жаңа базасына жіберіп сонда үгіт насихат жүргізуге мүмкіндік жасайтын болды. Осы жабық деп жарияланған жағдайда құтқарушыларды шақырған кездері болды ма, факті болды ма бұндай? Мысалы оқыс оқиға болды, келіңіздер құтқарушылар. Мен енді осы демалыс базаларының төңірегінде биылдыққа ондай болған жоқ. Биыл болған жоқ. Биыл болған жоқ. Жалпы осы қолданыстағы заңның аясында суда қауіпсіздікті қамтамасыз ететін ереже бар ма? Негізінде біз білеміз, суда жүргенде осылай жасау керек дейтін қарапайым қағидалар, ережелер бар, бірақ заңды тұрғыда. Заңды тұрғыда жаңағыдай сіз айтқанша қарапайым ережелер, жаңа халыққа жаңа түсінікті болсын деп жаңағы бір екі жаңағы парақта түсіндірме жаңа қағаздар неге демалушыларға үгіт насихат ретінде біздің судан құтқару қызметі департамент қызметкерлері оны жаңағы таратады. Жарнама ретінде. Заң аясында именно жаңағы судан құтқару жаңағы су алаңдарында қандай жаңағы оборудование болу керек. Оның жаңа қауіпсіздік қамтамасыз ету қандай құрал жабдықтар болу керек, солардың барлығы заң аясында үкіметтің жаңа қаулысымен осы бүгінгі дейінгі уақытта ондай жаңа қаулы қабылданған жоқ. Қазіргі таңда осы мынау қарапайым ережелерді, тыйым салынатын нәрселерді сіз өздеріңіз жасақтап отырсыздар, иә сіздер? Енді өзіміз жасақтағанда осы
әр жыл сайынғы жаңағы қай жерде қандай ситуация, қандай жаңа оқиға болды, соларды барлығын жаңағы жан-жақты есептеп, сараптамалап, осында-осында жұмысты атқару керек, осында үгіт-насихат жүргізу керек. Ішімдік ішкен жағдайда суға түсуге болмайды. Ата-аналар балаларға қамқорлық жасап, суда шомылу кезінде абай болу керек деген сияқты. Иә, әртүрлі жағдайлар. Балаларға шығаратын жаднамаларды бәріміз өздеріміз ойластырып, соны баяғы шынын айтқанда кеңес одағынан қалған нелер бар, солардың бәрін құрастырып істеп жатырмыз. Қазіргі таңда бірақ жоба дайындалып. Құлақ асатындар бар ма? Құлақ, әрине құлақ асатындар бар ғой. Жылдан жылға статистиканы салыстыра айтқанда. Бар, бар. Енді статистиканың өзі көрсетіп отыр. Мысалы, осыдан 2010 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін судағы апаттық жағдай, осы адамның батып кетуі қазіргі таңда төмендеп кетті. Жылдан жылға төмендеп кетті. Ол да сол үгіт-насихаттың жаңағы жыл сайын ғана жүргізілудің нәтижесі деп мен есептеймін. Енді әрине ең бастысы қауіпсіздік қой. Сіздер қолдарыңыздан келгенше жаңағы мынау ережелеріңізді тыйым салынған нәрселердің бәрін жарнамаларда көрсетіп арнайы кітапшаларды таратып отырсыздар. Дей тұрғанмен де оқыс оқиға тіркеліп жатыр. Сондықтан да осы хабар барысын эфирде көрермендерімізге айтатын түйінді ойларыңыз болса. Енді түйінді ойынды ой болғанда, біріншіден жаңағы алдындағы сұрақтарыңызды кішкене бір толықтырып кетейін. Мынау жаңа судан құтқару қызметін жаңа құрал жабдықтарына туралы әңгіме еткенде, осы биылдан бастап біздің жаңағы министрлік осы Ақтау қаласында тікұшақ орналастырды. Бірден тікұшақ. Ол да бір қазіргі таңдағы біз осы судан құтқару қызметі болсын, именно адамдарға жаңа құтқару қызметін атқарудағы жедел мән беру бойынша жаңағы бірден бір көңіл бөліп отырған оқиғалардың бірі. Екінші жаңа жол апаты болған кездегі жаңа адамдарға бірінші жаңа көмек көрсету, жаңағы апаттық медициналық орталық деді ғой, сол орталық бойынша республика бюджетіне жаңа екі орталық салыну жоспарланып отыр. Ол жаңағы Бейнеу ауданы мен қазіргі Жетібай селосының жаңағы жол қиылысындағы республика жолы маңызды. Бұл жаңа осы біздің жаңағы құтқарушылардың жаңа құрал жабдықтарын жаңа жабдықтау жөніндегі. Екінші мәселе жаңадан айтып отыр ғой. Біріншіден жаңағы үкімет қаулысының жаңағы несі жобасы дайындалуы, судағы қауіпсіздікті қамтамасыз ететін жобаның дайындалуы. Ол жоба егер де жаңа үкімет мақұлдап қаулы шығып жатса, онда біздің департамент қызметкерлері судан құтқару қызметкерлерімен бірлесіп отырып, жаңа сол заң сол ережені бұзған жаңағы заңды тұлға болсын, жауапкершілікке тартылатын жаңа сондай жаңа ел ішінде көрсетілген. Ол да бір өзі құқықтық қамтамасыз ету жағындағы жетістіктердің бірі. Бірден бір енді тұрғындарымыздың өзінің жауапкершілігін арттырады. Жауапкершілігін арттырады. Содан кейін енді үшінші жағдай, бұл енді жағажайлардағы жаңағы қауіпсіздік қамтамасыз етудегі жаңағы кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп отырып жаңағы меморандумға отырғанымыз. Оның жаңағы жұмыс жоспарын құрылды. Сол жұмыс жоспарында атқарылатын іс-шаралар көп. Сол атқарылатын іс-шаралар атқарылса түгелімен толықтай, онда тағы да сол айтарым кетерім. Жаңағы судағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету, судағы қауіпсіздікті, судағы жаңағы келеңсіз жағдайлардың көпшілігі төмендейді деп есептейміз. Алып қосарыңыз болса. Мен де жаңағы көрермендерге, халыққа, келген қонақтарға айтарым, жаңа айтқан қатерлі аймақ Шора водоканалы 43 километр мысығында, мына 15-ші шағын ауданнан кафе айдыннан мына Тарас Григорьевич Шевченконың орналасқан памятнигінің астына дейін сол тасты жерлер. Қанша шақырымдық жер бұл? Жабдықталмаған жерлер сол жер. 8 шақырым. Сол жерге түспей кішкене нетілсе, ол көп қана бізге үлкен плюс болатын еді. Суға кету адамымыз азаятын еді деп мен өзім сөйтіп сенемін. Қауіпсіздік ережелерін сақтау керек дейсіз. Сақтау керек. Ең бастысы. Жалпы енді облыстан көрі біздің осы облыс орталығында көбірек тіркелетін шығар бұндай оқыс оқиғалар негізді де статистика бойынша. Кеше ғана осы мен статистиканы қарап шықтым. Республика бойынша қазіргі таңда 87 адам күні бүгінге дейін, жылдың басынан күні бүгінге дейін 87 адам батқан болатын, оның 37-сі бала болатын. Мына Алматы облыстарында қазіргі таңда 29 адам суға кетіп отыр күні бүгінге дейін. Ол статистиканы. Біздің облысымыз
былтырғы жылмен қазіргі уақытпен салыстырғанда 4-4 болып тұр. Оның өзі бізге жақсы емес. Біз наоборот снижение болудың орнына, төмендетудің орнына біз шынында айтқан керек, человеческий фактор дейді, адамның өзі соған мүмкіндік беріп тұр. Рахмет, студиямызға келіп өткізген ашық әңгімелеріңізге, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Қымбатты телекөрермен, ашық әңгіменің бүгінгі санын осымен аяқтаймыз. Кезекті сәрсенбінің кешінде кездескенше аман сау болыңыздар.